Assalamu alaikum. Эфирде хабар 24 арнасының түскі жаңалықтары, студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Биыл пайдаланылмай жатқан 5 миллион гектар ауыл шаруашылық жерлері мемлекетке қайтарылады. Жауапты ведомство басшысы Ербол Қарашөкеевтің хабарлауынша, қазір алқаптарды ғарыштық мониторинг арқылы бақылау жүйесі айтарлықтай жетілдірілген. Бұл жұмыс Қазақстан ғарыш сапары компаниясының базасында жүргізіледі. Жақында жер инспекторының кабинеті платформасы да әзірленіп, жыл соңына дейін іске қосылмақ. Бұл порталда жерге қатысты деректерге талдау жасап, учаскелерді негізсіз пайдалану белгілерін анықтауға болады. Сондай-ақ министр барлық ауыл шаруашылық жерлері цифрланып болғаннан кейін де ғарыш мониторингінің пайдасы көп болатынын жеткізді. Елімізде қант өндірісі жетесеге артады. Бүгінде отандық шикізаттан өндірілген өнімдер ішкі нарықтың тек 7% ғана қамтып отыр. Ал жылдық тұтыну мөлшері елімізде 532 мың тонна. Бұл Қазақстандағы қант өндіретін шағын кәсіпорындардың шектелуімен байланысты. Жалпы ресейлік өндірушілердің де нарықтағы бағаны төмендетуінің әсері бар. Жыл басынан бері ел аумағында 42 орман өрті сөндірілді. Салдарынан 662 гектар алқап жанып кетті. Жыл сайын елімізде 800-ге жуық орман және дала өрті тіркелді. Ал соңғы 5 жылда елімізде 1,5 миллион гектардан аса алқапты жалын шарпыды. Үкімет отырысында жасаған баяндамада төтенше жағдайлар министрі жауапты атқарушы органдар орман және дала алқаптарындағы жоғары тәуекелдерге дайын болу қажет деді. Түркістандағы Қазығұрт, Сарағаш аудандары мен Кентау қаласында 7 ауылдық округ пен 11 елді мекенге су жайылды. 370 бас мал қырылып, 50-ден аса үйдің ауласын су басқан. 2 үй толық қирады. Су басқан аумақтардан 50 тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Сонымен қоса облыстық бюджеттен бөлінген қаражатқа ғимараттар мен тұрғын үйлердің шатыры жөнделеді. Батыс Қазақстан облысында жол жөндеу жұмыстары уақытында орналар емес, енді Қазавтожолдың бірқатар қызметкері жауапқа тартылып жатыр. Құзырлы министрліктің автомобиль жолдары комитетінің кей мамандары да осында. Ал филиал директоры Әмір Кәрімбаев жұмыстан босатылды. Өңірдегі жол сапасын реттеуді президенттің өзі тапсырған еді. Бұған дейін осындай себеппен индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Берік Қамалиев қызметінен кетті. Алматыда жалған қаржылық құжаттарды жасап, өз атына 467 миллион теңге заңсыз аванс жазған топ менеджер сотталды. Осылайша аса ірі көлемде ақша жымқырған Кесел Solutions жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бұрынғы қаржы директоры 7 жыл мерзімге бас бостандығынан айырылды. Қылмыскер бұдан бөлек 2018 жылдың ақпаннан 21 жылдың сәуіріне дейін аралықта 5 компанияның есепшотына ақша аудару арқылы қаражат ұрлаған. Жалпы Алматыдағы букмекерлік кеңселерде бәс тігіп ақша жұмсағаны да анықталды. Сот үкімімен Азамат Шөкей Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 189-шы бабы 4-ші бөлігі 2-ші тармағы бойынша кінәлі деп танылған. 7 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасына тағайындалды. Сондай-ақ ол 10 жыл мерзімге қаржылық жауапкершілікпен байланысты қызметтерді атқару құқығынан айырылды. Елордадағы электроника дүкендерінің бірінде 410 мың теңге тұратын ноутбукты қолтығылған азамат ұсталды. Күдіктінің тапа-тал түсте бағалы затты қойнына тығып алып кеткені бейнекамераға түсіп қалған. Ол сауда үйлерінің тағы біріне кіріп, жалпы құны 187 мың теңге болатын сымсыз құлаққап пен модельдерді де іліп әкеткен. Қазір оқиға бойынша Қылмыстық кодекстің 188-ші бабымен сотқа дейінгі тергеу басталды. Сам құмында 5 қоқиғаздың өлексесі табылды. Бұл Маңғыстаудың Бейнеу ауданы. Табиғат қорғау инспекторлары өлі құстарды жинап алған, бірақ далада бірнеше күн жатып бұзылып кеткен. Оған сараптама жасау мүмкін емес. Суретке түсіріп көпшілікке жариялаған куәгер өлі қоқиғаздарды 10 күн бұрын көргенін айтқан. Оған дейін қанша жатқаны тағы белгісіз. Жалпы үстірт Маңғыстау өңірінде жиі дауыл тұрады. Бұл әлсіз құстарға қауіпті дейді мамандар. Қонған құс қайта ұша алмай қалуы да мүмкін. Әрі айналада су да жоқ. Бейнеудан аумағы негізінен мына жыл құстарының аққуы бар, фламинго бар, қоқиқаз жыл құстарының миграциясы ұшатын аумағына жатады.
Бұрын өздерің білесіздер, мына Бейнеудан аумағында ұшалмай қалған осында аққуларды тұрғындар бізге хабарлап, мына Қаракөл көліне 500 км-ден әкеліп жіберген жағдайлар да болды. Қазір мына қоқиқаздың миграциясы болып жатыр. Ал сіздер ұшалмай қалып, содан өліп қалған болуы мүмкін. Жаһаннан бірер ақпар: Дональд Трампқа соттың талаптарына қарсы шыққаны үшін айыппұл салынды. Заңға сәйкес ақштың бұрынғы президенті өз міндетін атқармайынша күніне 10 000 ақш доллары айыппұл төлеп тұрады. Бұл туралы Нью-Йорк штатының бас прокуроры хабарлады. Оның қорғаушысы да сот шешімімен келіспейтінін хабарлады. Ақш әлемде қорғаныс саласын зерттеумен дамытуға ең көп қаржы жұмсайтын мемлекет. Соңғы 10 жылда Құрама Штаттардың қарулануға құйған ақшасы 24%-ке өскен. Сарапшылар Америка әсіресе заманауи әскери технологияларға айрықша көңіл бөліп отырғанын алға тартады. Жалпы әлемде соңғы 7 жылда қорғаныс саласын қаржы қарастыру 2 триллион 1 миллиард долларға артқан. Бұл қаражаттың 38%-ы Құрама Штаттарға тиесілі. Жыл басынан бері Қазақстанның Әзірбайжанға экспорт көлемі 15 есеге артты. Сарапшылар мұны қос ел арасында экономикалық және транзиттік ахуалдың жақсаруымен түсіндіріп отыр. Сондай ақ, қазір қалыптасқан геосаяси жағдайға қатысты тауар айналымының жаңа бағыттары пайда болды. Яғни, бизнес өкілдері оңтайлы әрі қауіпсіз бағдарларда таңдап отыр. Биылғы жылдың 1-90-да Қазақстан мен Әзербайжан арасында сауда айналымы рекордты көрсеткішке 175 миллион долларға жетті. Былтыр тап осы кезеңде ол небәрі 12 миллион доллар еді. Экспорт көлемінің 60-70%-ы мұнай мен мұнай өнімдері, металл мен металл бұйымдары, құрылыс материалдары, орман мен химия өнеркәсіп өнімдері. Алғашқы 4 айдың қорытындысы бойынша Қазақстан Әзербайжанға ең көп импорттайтын 4 елдің қатарына кіріп отыр. Безусловно, прирост экспорта. Әрине, Қазақстан экспортының өсуі ең алдымен қуат көздерінің экспортына қатысты болып отыр. Қысқа мерзімде осы үрдіс жалғасады деп ойлаймын. Өйткені бұл Украинадағы жанжалға және жалпы қазіргі экономикалық жағдайға байланысты. Жылдың соңына дейін қуат көздерінің қымбаттауы жалғасатын түрі бар. Қазіргі тұста қос ел мультимодальды, яғни әртүрлі көлік құралдарын пайдаланатын тасымал мөлшерін арттыруға тырысып келеді. Экономистердің айтуынша, Транскаспи бағдары бойынша жүк тасымалы қарқынды дамып келеді. Жүк жіберушілер өзге бағдарлардан Қазақстан мен Әзербайжан арқылы тасымалдауға ауысып жатыр. Евразийская экономическая интеграция будет обретать. Евразиялық экономикалық интеграция үдейі түсет деп ойлаймын. Сыртқы экономикада Қазақстан өз көршілерімен экономикалық ынтымақтастықты дамытуға екпін жасайды деп санаймын. Сауда экономикалық қатынастарының ауқымын кеңейту Әзербайжан және Қазақстан үшін де тиімді. 1-90-да Транскаспи бағдары бойынша жүк тасымалы 123%-ке өсіп 266 000 тоннаға жетті. Ал контейнерлік тасымал былтырғымен салыстырғанда 19%-ке артты. Енді геосаяси ахуалды ескеріп, Қазақстан мен Әзербайжан логистикалық инфрақұрылымды жетілдірмек. Арайлым Жақсылық қызы, Камила Джабарова, Айгүн Гасан, Хабар 24, Әзербайжан, Баку. Әйгілі кәсіпкер Илон Маск Твиттер әлеуметтік желісін 44 миллиард долларға сатып алатын болды. Forbes-тың мәліметінше байлығының жалпы құны 219 миллиард долларға бағаланған Илон Маск сөз бостандығы демократияның негізі дегелі Твиттер адамзат үшін маңызды мәселелердің талқыланатын алаңына айналған мәлімдеді. Сондай-ақ Твиттердің потенциалы жоғары және оны жүзеге асыруда желі қолданушыларымен бірге жұмыс істеуге дайын екенін жеткізді. Осы орайда Конгресстегі демократтар мұндай тенденция қауіпті деп санайтынын жеткізді. What I can tell you as a general matter, no matter who owns or runs Twitter, кімнің иелігінде болса да, президент Джо Байден алып әлеуметтік желілердің күші мен олардың адамдардың күнделікті өміріне әкелетін өзгерісіне алаңдаушылық білдіріп келеді. Ақ үйдің басшысы технологиялық платформалардың қоғамға әкелетін зардабы үшін жауапты болу керек екендігін ескеріп, осы жолда үлкен реформалар жасалуы керектігін айтып отыр. Туған туысты жұмысқа орналастырып, ағайынның шашпауын көтеру Қазақстанда белең алған. Тіпті бұл әдепке жағдайға айналып отыр. Ал азаматтық қоғамға бет бұрғысы келетін елдің ең алдымен күресетіні осы трайбализм болуы тиіс. Заң ғылымының докторы Индира Әубәкірованың пікірі осы. Осы ретте президент туысқандарына мемлекеттік қызметке тұрып, саяси лауазымға ие болуына тыйым салу барлық құрылымдар үшін
үлгі болуы тиіс. Конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізген жұмыс тобының мүшелерінің де айтпағы осы. При этом в системе тағайындауларға ықпал ететін осы бір фактордан арылу үшін бірнеше кезеңнен өту керек сияқты. Яғни президент бұл тұрғыда заңға қайшы келетін отбасылық байланыстардан арылу мақсатында саяси бейтараптыққа сүйену керегін меңзеді. Қазақстандағы саяси өзгерістерді Ұлыбритания парламентінің депутаттары ортаға салды. Парламент қабырғасында заң шығарушы органның беделді өкілдері әсіресе еліміздің жаңа саяси модельге көшуін атап өтті. Лондондағы әріптесім Ғалымжан Қараманұлы толығырақ айтып береді. Парламенттегі басқосу Қазақстан мен Ұлыбритания арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 30 жыл қарсаңында өтті. Елімізде болып жатқан демократизациялау үдерістері екі жақты байланысты жаңа сапалық деңгейге көтереді. Бұл тұрғыда парламентаралық ынтымақтастықтың маңызы зор. Өйткені мұндай әріптестік қос тарапты да дамуға жетелейді дейді жиналғандар. Депутаттар сондай-ақ Ресей мен Украина арасындағы әскери қақтығыс және Қазақстанның ұстанымы тақырыбында сырт айналып өткен жоқ. Оған құрметпен қарайтынын және қолдайтынын жеткізді. Мемлекет басқарудың жаңа моделі азаматтар құқықтарын қорғаудағы заң үстемдігін қамтамасыз етудегі биліктің бастамаларына баға берді. Мен соңғы 7 жыл көлемінде Қазақстанға бірнеше рет барып, даму үдерістерінің куәсі болдым. Реформалар орнатуға ұмтылысын өз көзімен көрдім. Ең басты мәселе ол заң үстемдігі. Қазақстан бұл тұрғыда әрекет етіп келеді, бірақ өз мақсатына толық жете қойған жоқ. Бірақ мен білетін бірде-бір мемлекет оған жетпеді. Біз Қазақстанның табысты болғанын көргіміз келеді. Пікірталасқа қатысушылардың тағы бірі сэр Грэм Стюарт Брэди, Британ парламентінің өкілі, билік басындағы консервативті партияның мүшесі. Ол сондай-ақ 1922 деп аталатын комитетке төрағалық етеді. Комитет билік партиясының көшбасшысын таңдауда және оған сенімсіздік вотумын жариялауда өте маңызды рөл атқарады. Сэр Грэм Стюарт Брэдидің мемлекеттік қызметте де тәжірибесі бар. Ол Еуропа істері бойынша көлеңкелі министр қызметін атқарып, консерваторлардың 4 көшбасшысы уақытында жұмыс істеген. Мен Қазақстан достарының қатарына енді қосылып жатырмын. Бүгін елдеріңіз туралы жаңа ақпаратпен танысуға зор мүмкіндік алдым. Екі мемлекет арасында қарым-қатынасты одан әрі нығайтуда өз үлесімді қосуға ниеттімін. Басқосу барысында депутаттар ағылшын құқығы принциптерін негізінде жұмыс істейтін шағын Британия аталып кеткен Астана халықаралық қаржы орталығына ерекше тоқталды. Олар сондай-ақ Қазақстанға ресми сапармен барып, елдегі саяси және экономикалық реформалармен етене танысуға дайын екендіктерін жеткізді. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Жерде үлесіміз болса да, бақша еккеніміз үшін ақы төлейміз. Жаңа тұрмыс ауылының тұрғындары бәлен жылдан бері өздеріне тиесілі егістік алқаптың пайдасын көре алмай отырғанын айтады. Жыл сайын мол өнім жиналады, бірақ шаруа қожалығының төрағасы үлескерге ештеңе татырмайды. Сөйтіп жұртшылық өз үлестерін қайтарып алуға бекінген. Жер үшін тартысқан тараптарды тілшіміз тыңдап қайтты. Жері бөліске салынып жатқан шаруа қожалығында 118 ауыл тұрғынының пай үлесі бар екен. Соның 93-і бөлініп шығуға ниетті. Оған себеп жыл сайын 500 гектарда жерге күріш егілгенмен үлескерлерге еш пайда болмауы. Жұрт үлескерлерге пайын беріп отыр. Күрішін береді, шамас келсе шөбін береді. Бұнда ондай жағдай жоқ. Тек бір 10 келден берді қажылы. Одан былтыр осындай қысым болғаннан кейін 25 келден ғана таратты. Ал енді шөп бізде, бәрімізде де мал бар. Жер біздікі. Ол енді мал баққаннан кейін шөп керек, жем керек. Ал енді сол шөпті, жемді біз жемін қойш, шөпті кәдімгі сырттан сатты, қымбат сатады ғой сырттағылар. Сол бағамен сатып аламыз. Кезінде бұл жерлер ешкімге керексіз болып жатқан еді. Соры шығып әбден тозған. Оны қалпына келтіру үшін біраз шығындандық дейді шаруа қожалығының төрағасы. Осы жерді 8 жыл дегенде зорға ашып болдым, жидесін тоғайын бәрін. Техникаларды мен лизингке алғандығымын. Әлі сбростарын, каналдарын қазып отырмыз. Енді кеп, енді осы кез былтыр болған кезде 21-де. Уже осы кісілер біздің үлескеріміз деп шықты. Мен оған дейін үлескер екенін білмедім. Егіндік жер төңірегіндегі тартыс өткен жылдан бері жалғасып келе жатыр. Бірер күн бұрын айтулы мәселе аудандық сотта қаралып, 93 үлескердің жері бөлінетін болған. Аудандық сот шешім шығарды. Аудандық сот аудан әкімінің қаулысының қабылдануына негіз болған хаттаманың
күшінде қалдырып отыр. Шаруа қожалығын бөлінгені заңды деп танылып отыр. Егін науқаны басталып кетті, ал тараптар жерді бөліске салып жатыр. Дегенмен жаңа тұрмыстықтар биыл егінсіз қалмайды дейді ауыл әкімі. Мына қойшы шаруа қожалығының инвестордың алдындағы біраз қарыздары бар. Өліп шыққан жаңа тұрмыс шаруа қожалығы осы қарыздарды өтеу мақсатында екі жақ келісімшартпен беріп отыр. Бұрада тұрғындардың ең бірінші талабы дивиденд мәселесі. Байсын шаруа қожалығы тарапынан үлескерлердің талаптарын орындаған жағдайда бұл екі жылдан ары қарай да созуға мүмкіншілігі бар. Қазір екі тарап та бір-бірімен қолға алысып, ары қарай егін науқаны қазір басталып кетті. Шаруа қожалығындағы егіндік жер көлемі 1071 гектарды құрайды екен. Оның 70%-ы бөлініп шыққан үлескерлердің еншісінде қалатын болған. Нұрлан Жақпеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Өзгеде ақпарат, ғарышқа кеткен туристер жерге оралды. Олар халықаралық ғарыш станциясына Аксиом 1 алғашқы коммерциялық рейсімен барып қайтты. Саяхатшылардың келгенін NASA өз сайтында сүйіншілеп хабарлады. Жалпы Америкалық SpaceX компаниясының Crew Dragon ғарыш кемесі Атлант мұхитына қонған. Төрт туристтің сапары екі аптаға созылды. Бұл рейс үшін әр саяхатшы 25 миллион доллар төлеген. Қазақстанның фаунасы көбелектің жаңа түрімен толықты. Павлодардағы Торайғыров университетінің этимологтары Қарағандының жазық даласынан көбелектердің катакала елена деген жаңа түрін кездестірген жариялады. Жалпы бұл көбелектердің шығыстан батысқа қоныс аудару ғалымдар үшін жұмбақ, олардың кейбір түрлерін экожүйеге айтарлықтай зиян келеді дейді олар. Сондықтан ғалымдар көбелектің тіршілігін зерттеп, табиғатқа қандай әсері барын енді бақыламақ. Қадірлі көрермен, әзірге біздің айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.